Енді туылған жылынан бастап айта беріңіз. 1911. Ондай болса енді әкемнің тарихынан біраз енді ойымдағы барын сөйлеп берейін енді. Менің әкем Бейсенғали Садықанұлы 1911 жылы осы Ақсуатта кедей семьясында дүниеге келді. Содан 32 жылы осы жердегі мынау қуғын сүргіннің ашаршылық кезінде Қытайға алған екен. Енді ол кісінің енді Қытайға алып барып орналасып тіршілік көрген көшекті бұл бағы әңгіменді. Оны айтып таусылмай негізгісін айта кетейін мен енді. Мынау жоға жақта мына Ақсуатта басында бір өткел бар. Қара өткелдерден бе есімде қалмапты. Сол өткелден бұл кісілер бір ауыл бойынша қашып өтеді. Ауыл бойынша өткенде ол жерде міне үлкен бір өзен сай болады. Соның бер жағына барып бұл кісілер енді ұзақтан келгеннен кейін түнеп таңертең өтпекші болып сол алаң елеңде бұлар енді аттарын қоя берген. Ол кезде енді арт жақтан қуат деп ойда жоқ. Содан бұл кісілер сол таңертең ерте менің әкем ат әкелу кетеді. Қасында бір кісі бар. Екеуі аттарын сол жыраға арқандап қойған. Сол жерге барып аттарын алып, енді келе бергенде сол анау бір жыра, ондай жарлауыт екен. Сол жарлауыттың ар жағынан сол советтің немелері келеді. Қызыл әскер. Қызыл әскері. Келепті содан кейін ар жағынан бұлар атады кісілерді. Оқ жаудырады. Оқ жаудырады. Сол кезде әкем қасындағы үлкен адам атын айтып ұмытып қалып. Сол кісінің пулеметтің оғы мына қарнынан бір-ақ тіліп қарнын ақтарып кетеді. Сонда адам жанына деген сол шек қарны сүйретіліп сол еңбектеп әкісі келе жатыр дейді. Содан менің әкем аттың қасында қалқалап тұрған, менің әкем айтты, одан мана жарға кет, жарға тұрды. Сондағы атты алып мінесіп жарға қарай кеткен екен, ол жардың астына барғанда анадан пулемет үстінен жаудырады. Сонымен әрбір атқаннан кейін ол кісі тоқтап қалайды, кетеді әдейлер. Сөйтсе ол бір бөлуге мына арт жақтағы ауылды қырып жатыр екен. Ойбай, көшкен елді басқан. Көшкен елді басқан. Сол жүгатып кеткені кетті, басқаны басылып қалды. Содан бір тобы мұна үлкен жыра дейді сонда. Жыраның арғы бетіне кетеді. Менің әкем де бар, әкем інісі бар. Әкем 20 жас, әкем інісі Әмірғали деген 10 жас. Ол кісі тай мініп алған, әкем астында аты бар, жаңағы алып келе жатқан. Сонымен бұл кісілер үйдің қайда қалғанын білмейді, бірақ өтеді ғой. Сүйсе артынан әйелі қалың ана өзінің енді жаңа тіккен отауы ғой енді. Сондағы ол кісі енді сол енді о да қашып шықпақшы, белмен бірге қашып шыққанда келсе ол кісі мына түгел 5-6 торым көйлекті бір не қабаттап киіп алған екен. Ең алғаш жіңішке адам болатын дейді. Келсе әшейін жоқ жуанмық қап дейді. Ода арғай өтеді ғой. Содан менің әкелерім арғай өткенде енді ортасы жырада қалады. Өтіп келеді. Енді артында енді түсіп келе жатқанда. Арт жағынан әрбелеге қуатты пулеметті құрады. Қызыл әскерлер. Қызыл әскерлер. Келіп құрғанда сол ортасында сол судың жырағы анаға уақытқа қарай, ана қабаққа қарай атадан өтіп кеткен кезде. Онда тас бар жартас. Сонда ана су шекара болып тұр ғой. Су шекара. Сол екі ортада артында бір жаңбыр жауған дейді түнде. Сол екі ортада мына қастықты қара дейді. Бас жағында тосты бар ма, жоқ жауынның су ма, бір үлкен дария тасқын кетті ортадағы тығылып жатқан еді. Өтіп бар жатқан еді. Жырадан өтіп бар жатқан еді, түгел чайды да кетті дейді. Түйеге жүк атқан, өгіз, сиыр, қой, бірақ кетті адам бар, бала шаға. Енді солы анамны қашытады бана біздің әкелеріміз өтіп кеткен. Соған қарай пулеметпенен оқ. Қарсыға баққа. Қарсыға. Шекараның ар жағы. Шекараның ар жағы. Шекара емес, су ғой енді. Ана мына Қазақстанның іші ғой ана. Іші ма? Іші әлі шекараға жеткен жоқ қой олар. Мына Қазақстан өз іші ана өткел анау қар өткел демедің өткел ғой. Содан ол кісілерді енді қайту керек. Пулеметтігі сақылдап тұр, сол
әкем мінісін тай мініп жүрген соған оқ дейді, тайын оқ дейді. Содан екеуі де қарып түсіп жартасқа тығыла қалады. Сонымен әрі-бері пулеметті атқаннан кейін баяғы тоқтайды. Сонда енді ана бетке шығып оқ тигендері домалап әлі суға түсіп жатыр. Ана бетке шығып бара жатқандарға тиген артқа менің әкем бастатқан бір қаншадан баяғы жартасқа тығылып қалып, сонда жартасқа тиген оқ бұж-бұж етіп әшейін сөйтіп бәрі бұжылдап. Содан аман есен солар қарай өтіпті. Тауден бір белең қойды. Сол белеңнен арғай домалып өтті дейді. Содан сол ат жағы алғандарды атпапты. Оны енді қамап алды. Ұстап қалды. Енді ортадағы жырадағы суменен кеткен ол кетті. Енді арғы беттен өткендер бар. Солардың өтпеген содан оқты. Суға құлады. Содан шекарадан өтті аман есен. Содан аман есен шекарадан өтіп алғаннан кейін енді. Аман есен болған енді қырылып сол санаулы ғана. Санаулы адамдар ғой, санаулы адамдар енді. Оның алдында түнде өтіп кеткендер бар. Қанасы. Кейбірен пысықтары сол өтпей, түнде жатпай өтіп кеткендер бар. Енді арғарай бет, ана таудың асып алғаннан кейін шекарадан өтіп, шекарадан өткеннен кейін енді есі ақыл жиып жеді ғой. Осы кезеңде бір Құдайдың сақтаған жері бар тағы да. Қытайдың шекарада әскері болмағаны. Қытайдың ол кезде шекараға қарайтын мұрсасы болған жоқ. Кім біледі? Әйтеу қызыл әскерден аман құтылғандар әйтеу кіріп кетті. Содан енді арғарай беттеп бір түгендей таба алмай жоқ. Енді қайту керек. Азық түлік, мал жан киім-кешек бәрі қалды. Жаяу жалпы өткенде ғой. Енді арғарай Чаушыққа жету керек еді. Светі дейді. Светі деген үлкен өзен бар аржағында. Светі Қарағабақ. Қарағабақ. 4 уылдар. Міне. Соған келеді алдымен. Соған қарай келе жатқанда енді. Сол енді осы жерде бір адам түсінбейінше бар. Өкімет жақсылық істейме. Жоқ. Жеке байлар бола ма? Әр жерде ең далада қазан асып кетті. Қазақтар ғой олар. Ойғыр бар, қазақ байлар бар, ойғырлар. Ол кезде Чаушықта ұйғыр, өзбек байлар да көп болды. Мешіт көп болды. Мешіт көп болды, қызыл мешіт деген әлі мұсылманшылық жасаған ғой. Әлі бар ғой. Ол қазақтар ұйымдастырды ғой, содан кейін аналар жылып атады ғой. Сондай болу керек енді. Сонда сол келгендерге сол көже береді. Тегешпенен әйтеу бір ожау көже, бидай көже сейді екен әйге. Сонымен құйып береді екен. Сонда да ашы өзіңе түскендер сол қазанның айланасына жатып қалады. Сол жерде ашық бұрылып келген, қайсы топ кеткен еді бар. Ашы өзекке түскен. Енді содан енді қайтымыз. Сол жерде бір демал Чаушыққа келеді ол. Чаушыққа туыстарын іздейді. Сол 10 күнде, 15 күнде бірін-бір әрек табады. Сонда шешеміз өзі бөлек келген екен. Өзі бөлек бір топпен келіпті. Әкеміз өзі бір бөлек. Адас болған ғой? Әкеміз бен ініміз бір бөлек. Шешеміз бар. Одар бір бөлек кеткен. Бір сол Чаушыққа келген іздеп тауып айтып сұрастырып беріп Қарақабақтан табады. Содан бар бұл кісілер енді тіршілік істеу үшін түк жоқ қайтеді. Содан қасапқа барып солай сойған малдың шегі бар, бүйені бар. Сол сияқтан теріп әкеп тамақ істеп ішіп. Содан кейін шешеміздің қолы бір сімерлігі бар. Әкеміз сол енді орнынан етік тігіп айтып үйренген ол кісілерді. Содан бір құлының терісін сатып әкеледі екен де малақай тігеді. Неге деп шешеміз малақай тігіп, соны күніне бір 2 малақай, 1 малақайдан алып барады, сатады көшеге. Құлының терісінен жасаған малақай қандай да бар. Соған сол азық түлігін алып, сөйтіп ақырын бар. бұл кісілер ержетіп кішкене. Ести содан кейін өрбізіне келеді бұл. Өрбізіне келіп сол, өрбізінде сол енді тамшылықпен айланса, мына тігіншілікпен айланса дейді. Қол өнері жалпы алғанда енді ол кісінің қолынан келеді екен енді. Бәрі. Әйтеуір жан бағып кеткен. Жан бағып кетті ғой соның. Содан бар сол өкіметтегі неменеге орналасады.